İkinci ders tağlama şiddetlik bilim bir ve tizimisi teoriyalı koldamalı olam reytinge. Tağraptın yüzge josparı şiddetlik bilim birudun zamanovi teoriyası onun damın kezengeri, şiddetlilerin oğuktu ətistimesi damının əlumetlik tarihi şartları. Şiddetlik bilim biru ətdin sapasına əlumetlik soranıstın özgeriğini ekbaliketin faktorlar. Ətistime ğılamının kazgı jan küyü, Şiddetlilik bilim birinin zaman oy tırşımdamasının balansı onun pəni men nusanı. Şiddetlilik bilim birinin bu sırası 20-ci ғасырдың 90-шы жылдарында ресейлік педагогтармен дамытыла бастады. Және шет тілден оқыту ұғымының қолданыстағы түсіндірмесінің жеткіліксіздігін түсінумен байланысты болды. Шеттілдік білім беру терминін ғылыми қолданысқа шетел тілін оқу пәні емес, білім беру пәні ретінде қарастыратын пассив енгізді. Оған дейін атақты ресейлік ғалымдардың ғылыми еңбектерінен екпіннің шетел тілдерін оқыту ұғымынан тілдік білім беру ұғымына, одан тілдік полимәдени білім беру ұғымына ауысқан байқауға болады. Терминологияның оқудан білім беруге ауысуы шетел тілі құбылысының мәніне деген интегративті тәсілдің және оның білім беру потенциалының нығайғандығын көрсетеді. Отандық ғалым Сәлима Сағиқызы Құланбаева өзінің заманауи шетел тілі білімі әдіснамалар мен теориялар атты еңбегінде шетел тілі пәндік саласының шет тілдік білім беру деңгейіне дейін кеңеюін ал ғылыми және дидактикалық зерттеу нысанының тілден лингва мәдениет категориясына ауысуын ең алдымен шетел тілін оқытудағы мақсатты бағыттардың өзгеруімен сонымен қатар шетел тілін оқытудың өзге түпкі нәтижеге өзара әрекеттестіктің толық құқықты субъектісі ретінде мәдениет аралық қарым қатынас субъектісі болып анықталатын тұлғаның мәдениет аралық құзыреті мен мәдениет аралық қарым қатынасқа түсу қабілеттілігінің қалыптасуына бағытталуымен түсіндіріледі. Шеттілдік білім беру оқушылардың мәдени байуы, олардың диалогтық өзара әрекеттесу тәжірибесін, шетел тілінің көмегімен білімнің әртүрлі салаларында алдағы өз бетімен білім алуға қабілетті мен дайындығын игеру ве жүзеге асатын шетел тілі пәнінің мазмұны мен құралдарымен оқыту, тәрбиелеу және дамытудың біртұтас арнайы ұйымдастырылған педагогикалық үдерісі. Шеттілдік білім беру құндылық ретінде үш деңгейде коммуникативті қарым қатынастар мен коммуникативті мінез құлықтардың мәні мен мағынасын ашатын құндылықтар қатынастар деңгейінде мәдениеттану елтану және лингва елтанушылық білімнің мәні мен мағынасын ашатын құндылықтар білім деңгейінде жеке тұлғалық коммуникативті мәртебе позициялық және оқушының басқа да қасиеттерінің мәні мен мағынасын ашатын құндылықтар қасиеттер деңгейінде қарастырыла алады. Шеттілдік білім беру шетел тілі құралы ретінде көрінетін келесі құрамдас бөліктердің бірлігі болып табылады. Тұлға тек тілдесіп қана қоймай, сонымен қатар талдап, әлем мен онда болып жатқан үдерістерді терең түсінетін, өз пайымдауларын бағыттап, және өз санасының әлемін құрастыратын ойлау құралы. Зерделік, білімділік, мәдениеттілік, толеранттық, өзін әлем азаматы ретінде сезіну, басқа біреудің қайғысына уайымдап, барлық халықтардың ерікті құқықтарын тану сияқты тұлғалық қасиеттерінің артуын біріктіретін адамгершілікті дүниетанымы бар адамды тәрбиелеу құралы. Шет тілдік құралдарымен шешілетін сөйлеу, ойлау тасымаларының тұрақты күрделенуі арқылы қол жеткізілетін тұлғаны дамыту құралы. Мәдени тәжірибені меңгеріліп, жинақталатын тұлға әлеуметтенуі, адамның қоғамға
кіруіне жағдай жасайтын мәдениет аралық өзара әрекеттесуді қамтамасыз ететін тілдесу құралы. Шет тілдік білім берудің нәтижесі тілдік тұлғаның қалыптасуы болуы керек. Бұл жердегі тілдік тұлға тұлғаның дамуы, оның мәдениетінің қалыптасуына себеп болатын адамның мәдениет аралық деңгейдегі шет тілдік тілдесуге қабілеттерінің жиынтығы болып табылады. Жоғарыда айтылған мәселелерді түйіндей келе, шет тілдік білім беру бұл оқушыларды шет тілі пәнінің мазмұны мен құралдарымен оқыту, тәрбиелеу және дамытудың біртұтас педагогикалық үдерісі. Жеке тұлғаның жаңа психикалық үдерістері мен қасиеттерінің қалыптасуында зор маңызы бар танымдық, құндылықты бағдарлы, коммуникативті, олай болса қайта жасаушы қызмет, оқытылатын тіл елінің әлеуметтік мәдени ерекшеліктері туралы білім алу құралы, дамыту және тәрбиелеу, еңбек, таным және тілдесу субъектісі ретінде дамушы және қалыптасушы тұлғаға әсер ету құралы. Оқылатын тіл елінің мәдениеті туралы білімді адамгершілік эстетикалық сенімдерге, рухани өмірдің нормалары мен ұстанымдарына, шығармашылық қызметтің қабілеттері мен икемділіктеріне қайта жасауға жағдай жасайтын әлеуметтік мәдени ағарту. Ал шет тілдік білім берудің нәтижесі болып, мәдениет аралық әлеуметтік мәдени коммуникативті және оқу танымдық құзыреттіліктердің жиынтығы табылады. Тұлғаның дамуы, оның мәдениетінің қалыптасуы, шетел тілінің көмегімен білімнің әртүрлі салаларында алдағы өз бетімен білім алуға қабілетті мен дайындығының дамуына себеп болатын мәдениет аралық тілдесу жағдайларында адекватты өзара әрекеттесуге қабілетті мен дайындығы. Әдістеме термині белгілі бір пәнді оқытудың заңдылықтарын зерттейтін ғылым. Әдістеме оқу пәні ретінде болашақ мұғалімге теориялық және практикалық даярлық жасауды үйрететін пән. Әдістеме курсы келесі бөлімдерден тұрады. Оқытудың лингводидактикалық негіздері. Мұнда қарастырылатын әдістеменің мазмұны мен ретінде оның басқа ғылымдармен байланысы, зерттеу әдістері, оқытудың мақсаты мен міндеттері, принциптері, әдістері, құралдары, ұйымдастыру формалары кіретін жүйе. Қарым-қатынастың тілдік құралын оқытудың әдістемелік негіздері. Фонетикалық, лексикалық, грамматикалық, стилистикалық, елтану. Қарым-қатынас қызметін оқытудың әдістемелік негіздері. Тыңдап түсіну, сөйлеу, оқу, жазу, жазбаша тіл, жазба тіл, аударма. Оқыту процесін ұйымдастыру мен қамтамасыз ету. Сабақ жоспарлау, сабақ түрлері, бақылау, сабақтан тыс жұмыс формалары оқытудың жаңа технологиялары. Шетел тілі оқытушысының профессиограммасының мазмұны мен мамандыққа қойылатын талаптар. Шетел тілін оқыту этаптары, деңгейі және профилі. Шет тілдік білім берудің әдістемесі курсының негізгі бөлімдерінен таныса отырып, студенттер тіл үйретудің мақсатын, мазмұнын, әдіс тәсілдерін, қолданатын құралдарын анықтай алады. Сонымен шет тілдік білім берудің әдістемесі курсы пәні ретінде оқытушыларда профессионалдық компетенция мен оқушыларда коммуникативті компетенция қалыптастыруды қамтамасыз ету көздейді. Шетел тілі пәнінің ерекшелігі оны оқытудың мақсатының тек қана сол пән туралы білімі алу ғана емес, сол сияқты әртүрлі тілдік қызметтің дағдыларын мен қабілеттерін қалыптастыру. Әдістеме үш түрге бөлінеді. Жалпы әдістеме. Шетел тілін оқытудың нақты жағдайларын, тыс ерекшеліктер мен заңдылықтарын сипаттауға арналған. Жеке әдістеме. Нақты жағдайларда шетел тілі оқыту мәселелері және оқушының ана тілінің ерекшеліктерін есепке алу.
Anaya sistemi. Bұл жұмыс түрі оқылатын тілдің кейбір жақтарын оқытуды сипаттайды. Оқыту, оқытушы мен оқушының бірігіп қызмет етуі. Нәтижесінде жеке тұлғаны оның білімі мен тәрбиесін дамыту қалыптастырылады. Шетел тілін үйрену оның оқу нәтижесінде немесе практикалық сол тілде сөйлеушілермен қарым-қатынас нәтижесінде жүзеге асады. Меңгеру процесінде оқушылар меңгерудің әртүрлі стратегияларын қолданады, яғни бағдарламасын қолданады. Шетел тілі пәні бойынша әдістеме тілді оқыту заңдылықтары мен ережелері, оның меңгеру жолдары, оқитын тілдің көмегімен тәрбие беру туралы ғылым. Әдістеме практикалық пән ретінде оқытушының алдына қойған мақсатына жету үшін жұмыс тәсілдері туралы түсінік береді. Бұған оқыту технологиясы немесе жұмысты ғылыми ұйымдастыру ұғымдарына сәйкес келеді. Әдістеме ғылыми пән ретінде педагогика бойынша жеке дидактика, яғни нақты оқу пәнінің оқыту теориясы болып табылады. Әдістеме терминінің негізгі мазмұнын құрайтын үш ұғыммен әдістемеге анықтама беруді жиі кездесеміз. Олар тілді оқыту, үйрену, меңгеру. Әдістеме терминімен қатар қолданылатын терминдердің бірі лингва дидактика. 1696 жылы академик Шански тілді оқыту мақсатында сипаттау үшін енгізген. Лингва дидактиканың нысаны тілді оқытудың әдістемелік негіздері. Лингва дидактиканың ғылыми статусын, міндетін, пәні мен құрылымын негіздеу, оның дидактика мен методикамен байланысын зерттеу тағы басқа. Лингва дидактика бұл тілдерді оқыту, дидактикалық мақсаттарға, зерделенетін материал міндеттері мен сипатына, оқушылардың оқыту мен зияткерлік тілдік дамыту кезеңдеріне байланысты нақты бір тілді оқыту мазмұны, әдістері, құралдары, ерекшелігінің жалпы заңдылықтарын зерттейтін тілді үйретудің жалпы теориясы. Шет тілі дидактикасы тілдерді оқыту және игеру мақсаттарын теориялық негіздеумен оқыту мазмұнын сұрыптау және ұйымдастырумен кез келген гипотетикалық тұрғыдан мүмкін оқыту жағдайында кез келген тілді оқыту құралдары мен әдістерін қалыптастырумен айналысатын ғылым. Шет тілдік білім беру мәні бірнеше тұрғыдан анықталатын көп қырлы феномен болып табылады. Білім беру феномені ретінде шет тілдік дайындау мақсатты білім алушылардың мәдени байуы мен шығармашылық дамуына оңды әсер ететін, оларды шет тілінің мазмұны мен құралдарымен оқыту және тәрбиелеу болып табылатын ұлттық білім беру жүйесінің қосалқы жүйесінің бірі ретінде көрінеді. Шет тілдік білім берудің тәрбиелік қыры білім алушылардың өзге және туған мәдениеттің диалог ретінде негізінде рухани жетілуіне бағытталған. Бүгінгі дәрісіміздің қорытындылай отыра мына сұрақтарға жауап беріңіздер. Шет тілдік білім беруге деген көзқарастар қай жылдардан бастап дами бастады? Шет тілдік білім беру терминінің ғылыми қолданысқа шетел тілін оқу пәніне емес білім беру пәні ретінде кім қарастырды? Заманауи шетел тілі білімі әдіснамалар мен теориялар атты еңбектің авторын атаңыз. Шет тілдік білім беру құндылық ретінде үш деңгейі. Әдістеме қанша түрге бөлінеді?